Қарағанды облысының түзету мекемелерінде жусан операциясы аясында елге жеткізілген 9 адам өз жазасын өтеп жатыр, оның 3-ші әйелі. Бүгінде облыстың дін істері басқармасы радикалды жат ағым жетегінде кеткендерді жөнге салу үшін кешенді жұмыстарды бастады. Ол қаншалықты нәтижелі болып отыр, әріптесім Дәуренбек Бағдаулетұлы айтып берсін. Ты должен по-любому воевать. Потом то, что там публичные казни постоянно были. 25 жастағы Николай Лазаренко бір кезде Сәтбаев қаласындағы алаңсыз жүрген бозбала болатын. Кейін ғаламтор беттерінен теріс ағымдарды санасына сіңірген ол Сириядан бірақ шыққанын біледі. Террористік топтың актілеріне қатысып 3 жылын Шам елінде 2 жылын Қарабастағы түрмеде өткізді. Енді тек 6 жылдан кейін бостандыққа шығады. Говорили там видео. Көбіне ғаламтор беттерінен мұсылмандарға қарсы қысым көрсетіп жатыр деген желеумен шыққан видеоларды көріп алып эмоция үстінде жүрдік. Кейін бір сәтте бәрін тастап кетіп қалдым. Сирияда бәрі жалған екен. Онда мұнай мен ақша үшін ғана ұрыс жүріп жатқанына көзім жетті. Артқа қайтар жол болған жоқ. Тек 2019 жылы жусан операциясы арқылы елге жеткізілдім. Наным сеніме түбегейлі өзгеріп, құндылықтарын жоғалтқан адамды қалыпқа келтіру ұзақ уақыт жұмысты қажет етеді. Осы мақсатта Ақниет ақпараттық насихаттау және оңалту орталығы құрылған. Мамандар қазір 20-ға жуық тура жолдан адасқан адаммен тұрақты жұмыс жүргізу үстінде. Яғни осы Қарағанды облысындағы 5 түзету мекемесі болса, солардың ішіндегі 20 сотталушылармен жұмыс жасап жатырмын дәл қазіргі таңда. Сирия елінің жусан операциясымен келген 5 азамат бар. Солармен жеке-жеке жұмыс жасап жатырмыз. Олардың ішінде оң алып өзінің қателігін түсініп, өзіміздің дәстүрлі бағытқа өткендері де бар. Қазір Қарағанды облысының дін істері басқармасының тарапынан теріс ағым жетегінде кеткендерге діни бағыттан өзге психологиялық тұрғыда да көмек көрсетіледі. Нәтижесінде бүгінгі күні ондаған адам қайтадан дәстүрлі дін жолына түскен. Дәуренбек Бағдаулетұлы, Сайлау Игіліков, Қарағанды облысы, хабар 24.